Сәлем, достар! Бүгін етке қамыр жасайтын боламыз. Алдымен илегіштен ұнды өткізіп, бір жұмыртқа саламыз. Суымыз салқын болуы тиіс, тұзымыз кішкене аштырақ болуы тиіс. Осындай қамыр шықты, оны бетін жауып, бір сағатқа қойып қоямыз. Қамырды айналдырып отырып, осылай төрт жағынан жайып шықсаңыз, қамырыңыз домалақ болып шығады. Кастрюльдің жауып қайнатамыз. Бір қайнаған кезде астын басып, қамырымызды түсірсек болады. Мен тәрелкеге мен алдымен тұзды қысаламын, қамыр жабыспайды. Қамырды түсіріп аламыз. Осындай әдіспен қамырды пісірсеңіз, қамырыңыз жабыспай, езілмей әдемі болып шығады.